Қазақстанда мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асатын жобалар түрік бизнесмендерінің қызығушылығын оятты. Шетелдік инвесторлар көлік инфрақұрылымы, көпір құрылысы, туристік аймақтарды дамыту, авто және темір жолдарды салу, денсаулық сақтау секілді салаларға инвестиция құюға ниетті. Тың жобалармен егжей-тегжей танысу үшін меймандар Астанада өткен қазақ-түрік форумына келді. Қазіргі таңда мемлекеттік жекеменшік әріптестік шеңберінде еліміз бойынша 274 жобаны іске асыру жоспарланған. Солардың алғашқысы үлкен Алматы айналма жолы, Бакат магистралінің құрылысы келер жылы басталады. Айту керек, бүгінде түрік кәсіпкерлері қазақ экономикасына 2 миллиард ақш долларын салған. Біз тәжірибе алмасу мақсатында және де Түркия мемлекетінің инвесторларын біздің жобаларға қаржыландыру тарту мәселесі бойынша пікір алмасу болып жатыр. Бүгінгі таңда біз оларды денсаулық сақтау және транспорт, жол инфрақұрылымын салу жобаларына тарту мақсатымыз бар.